саламатсыздар ма? Академик Ақуатбеков атындағы Халықтар Достық Университеті педагогика психология кафедрасының PhD аға оқытушысы Мырзабеков Бержан. Бүгінгі психология пәнінен бірінші дәрісіміз психологияға кіріспе. Жоспар: бірінші, психология ғылым ретінде. Екі, психологиялық әдістер. Үш, психология салалары. Мақсаты студенттерге психология ғылымының мәнін зерттеу, нысаны мен пәнін түсіндіру және психологияның әдістері мен салаларын таныстыру. Психология ғылымы ретінде психологиялық құбылыстардың жан қуаттарының пайда болуы, дамуы және қалыптасу заңдылықтарын зерттейтін ғылым. Психологиялық құбылыстар бізді қоршап тұрған сыртқы дүние заттары мен құбылыстардың тиімді әртүрлі бейнелері болып табылады. Олар түйсік, елес, ой, сезім, тілек, қабілет, қызығу, мінез, әдет, тағы басқа. Көпшілігімізге өз тәжірибемізден жақсы мәлім, тілімізде жиі кездесетін ұғымдар. Психологияның әдістері бұл психологиялық құбылыстарды зерттеу, талдау және түсіндіру үшін қолданылатын ғылыми тәсілдер мен құралдар. Олар зерттеу мақсатына байланысты әртүрлі болады. Психологияда ең кең таралған негізгі әдістер төмендегідей топтастыруға болады. Бақылау әдістері зерттелінетін адамның немесе топтың әрекетін табиғи жағдайда бақылау. Мысалы, мектептегі оқушының ойлау және сөйлеу ерекшеліктерін зерттеу керек болса, ол үшін зерттеуші оқушының әрбір сабақ үстінде жеке сөздерін, сөйлемдерін стенографиялап күнделікке түсіреді. Кейін оны тиянақты түрде талдай да тиісті қорытынды шығарады. Эксперимент әдісі арнайы ұйымдастырылған жағдайда психологиялық құбылысты зерттеу. Ол лабораториялық эксперимент бақылауға толық жағдай жасалады. Табиғи эксперимент табиғи ортада жүргізіледі. Сұхбат, интервью әдісі белгілі бір тақырыпқа байланысты адаммен әңгімелесу арқылы мәлімет алу. Еркін сұхбат, стандартталған сұхбат. Анкета, сауалнама әдісі арнайы сұрақтар жиынтығы арқылы адамның басқа уақытта мәлімет жасау. Тест әдісі жеке адамның қасиеттерін, қабілеттерін, интеллект деңгейін, тұлғалық типін анықтайтын стандартталған тапсырмалар. Интеллект тесттері, тұлғалық тесттер. Өзін-өзін бақылау, самонаблюдение, адамның өзінің ішкі психологиялық күйін, ойларын, сезімдерін бақылап сипаттайды. Құжаттарды талдау әдісі, адамның жазбаша жұмыстары, күнделіктері, әлеуметтік желідегі жазбалары арқылы оның психологиясын зерттеу. Психология салалары бұл адам психикасының әртүрлі қырынан зерттейтін психология ғылымының бағыттары. Әр сала нақты бір психологиялық құбылыстарды, жас ерекшеліктерін немесе қолдану аясында зерттейді. Жалпы психологияның мақсаты адамның психикасының жалпы заңдылықтарын зерттеу. Түйсік, қабылдау, ес, ойлау, қиял, эмоция, зейін, ерік. Жас ерекшеліктер психологиясы, дамыту психологиясы. Мақсаты адамның психикасының жасқа байланысты даму ерекшелігін зерттеу. Балалар психологиясы, жасөспірімдер психологиясы, жастар психологиясы, ересектер психологиясы, қарттық психология. Педагогикалық психология мақсаты оқыту және тәрбиелеу процесіндегі психологиялық заңдылықтарды зерттейді. Мұғалім мен оқушының арасындағы қарым-қатынас, оқу мотивациясын, білім беру әдістері. Клиникалық психология, психологиялық денсаулық психология мақсаты психикалық ауытқуларды, стрессті, психологиялық денсаулық мәселелерін анықтау және түзету. Диагностика, психотерапия, психокоррекция.
Еңбек өндірістік психологиясы. Мақсаты адамның еңбек процесіндегі мінез-құлқын, қабілеттерін зерттеу. Мамандық таңдау, жұмысқа бейімделу, еңбек мотивациясы, персоналмен жұмыс істеу. Әлеуметтік психология мақсаты адамның ол қоғамдағы топтың мінез-құлқын зерттеу. Топтық қарым-қатынас, лидерлік, конформизм, әлеуметтік қабылдау, стереотиптер. Тұлға психологиясы мақсаты адам тұлғасының құрылымын, қасиеттерін, даму ерекшеліктерін зерттейді. Зигмунд Фрейд, Юнг, Роджерс, Эриксон тағы басқа тұлғалар теориялары. Психодиагностика, ол мақсаты адамның психологиялық қасиеттерін, күйін арнайы тесттер арқылы өлшеу, құралдар, тесттер, сауалнамалар, сұхбаттар. Салыстырмалы психология мақсаты адам мен жануарлардың психикасын салыстырып зерттеу, адам психикасының шығу тегін, биологиялық негіздерін түсінуге көмектеседі. Заң психологиясы мақсаты құқық қорғау саласындағы психологиялық құбылыстарды зерттеу, қолданысы тергеу, сот процесі, қылмыскер тұлғасын зерттеу. Спорт психологиясы оның мақсаты спортшылардың психологиялық дайындығы, мотивациясы, стресспен күресу, қолданысы жарыс алдындағы қобалжуды басқару, командалық жұмыстары. Экологиялық психология мақсаты адам мен қоршаған ортаның табиғи немесе жасанды өзара байланысын зерттеу. Мысалы, қалалық орта мен адамның күйзеліске түсу деңгейін арасындағы байланыс. Инженерлік психология, эргономика мақсаты адам мен техника арасындағы өзара әрекеттестікті оңтайландыру. Қолданысы жүйелерді адамға бейімдеу. Мысалы, интерфакс жасау, көлік құралдарын жобалау. Психологияда сондай-ақ жаратылыстану, биология, физиология, неврология, тағы басқа педагогика пән методикасы ғылымдармен де тығыз байланысып жатады. Психологияда ғылымы нарық экономикасына көшу кезіндегі адамдардың көңіл-күй ерекшеліктерін, егемендік пен тәуелсіздіктің адам психикасына қалайша әсер етіп отырғандығы, ұлттық оқу тәрбие процесінде болып жатқан түрлі жаңалықтарды психологиялық тұрғыдан зерттеу осы ғылымның басты міндеттері болып табылады. Қорыта айтсақ, психологияның әр саласы адамның психикасын әртүрлі қырынан қарастырады. Бұл салалар теориялық тұрғыда, тәжірибеде маңызды рөл атқарады. Білім беруде, денсаулық сақтауда, заңды жұмыс орындарында, спортта және тағы басқа көптеген салаларда қолданылады. Назарларыңызға рахмет, білім алушылар. Осымен сабағымыз бітті. Сау болыңыздар.